Сәлем, достар, баршаңызға! Мен бүгін компот жасайтын боламын, сухофруктымен және каркаде қосылған. Менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Алдыменен сухофруктымызды жуып алдым. Мен каркаденің осындай түрін қолданамын. Весовой түрі де бар, бұның түрлері өте көп. Суымызды отымызға қойып алып, сухофруктыды салып, үйде қалған ескірген алма бар еді, оны да салып жібердім. Менің балаларымның жақсы көретін компоттарының бір түрі. Қонақ келгенде де өте дәмді болады, қойсаңыздар. Каркадені сеуіп бетіне. Бетін жауып, қайнатып алдым. Бір қайнап шыққаннан кейін қант ұнтағын салдым. Шамамен тәттілігін өздеріңізге керегінше саласыздар. Жақсылап қайнатып, сүзгімен сүзіп алдым. Компотымыз дайын. Менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар.